Ассалаумағалейкум. Біз қазір триатлон паркінде жүрміз. Таңертең шығып, күн жылы болғаннан кейін ана көшелердің барлығымен келіп, триатлон паркінің астына, көпірдің астындағы ойыншық ойнайтын жерде ойнап, арданан ойнап. Сосын келе жатсақ, мына жерде әдемі ағаш егіліп жатыр екен. Сосын Астанада тұрамыз, Астанадан үй алдық, енді тал егейік деп сол ойлап жүргенмін. Как раз сол жақсы болды. Міне, триатлон паркына біз өзіміз өлсек те, сол еккен талымыз қалатын болсын. Жүр, Ардана. Мына триатлон паркі, анау салынып жатқан ғимараттар ертең бірер жылда кәдімгідей орнына келеді да, сосын адам танымаса өзгеріп кетеді ғой мына жер. Мынау ең шеткі ағаш болады ғой. Мынау былай қарай, мынау былай қарай. Сосын мынау кәдімгі велодорожка жүгіретін былай қарай. Сонда осы ағашты мен еккен болып. Алмас Алтайдың ағашы деп. Ардан айтасың, ертең папам еккен ағаш деп айтып жүресің, иә? Иә, всё. Уф. Блин, 1500 жыл. Күрек саман. Уф. Бұйырса. Ертең Арда Тұран. Сен суарып тұрасың ғой, иә, Арда Тұран, иә? Сен де папа балаларыңа сен де әкеліп айтасың ғой. Мынау менің әкемнің еккен талы, қараңдар, деп, иә? Арда Тұран, иә? Чүк, чүк, чүк. Әкел, қайсы Ардан? Уф, қайсы? Ой, сен көп көп тапсың ғой, бәрі көп тапсың ғой. Молодец, Ардана. Ой, күшің көп екен ғой сенің. Уф, қандай әдемі көмген. Сен шаршадың ба? Ай, шаршадым. Уф, терді қарашы, Ардана. А, төккен терді қарашы. А, терім, а, терім сіңсін мына топыраққа. Айналасына мына су құятын су ағасы істедік кішкентай. Болды соны. Енді борандарда, ауылдарда, желдерден аман тұрсын. 1-2 жылда енді дараққа өсіп кетеді. Е, Арда Тұран, е? Е, Арда Тұран. Е, Арда Тұран. Е. Жақсы, құрметті Астана қаласының тұрғындары, қадірлі достар, көшеден, парктен егіліп жатса, ағаш егіліп жатса, барып, қолдарының ұшын тигізіп кетіңіздер. Балаларың бүкіріп алады әйтпесе деп па. Сол Астанамыз көркейе берсін. Осы қаладан табыс тауып, осы қалада адам болып өмір сүріп жатқаннан кейін азыр қол ұшын тигізіп қояйын деген ниет қой. Рахмет баршаңызға. Барлығыңыз да осы шырша ұқсап жайқалып көктей беріңіздер, өсе беріңіздер, өне беріңіздер. Жарай ма, Арда Тұран? Жарай ма? Муа!